Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін біз сіздермен арыстанды неге аңдар патшасы деп атайтыны жайлы білеміз. Иә, дәл осы сұрақ көбісінде туындайды. Неге біз арыстанды аң патшасы деп санаймыз? Бала кезімізден кітаптар мен мультфильмдер арыстанның аңдардың патшасы екенін үйретті. Бірақ неге дәл ол жыртқышты патша ретінде санаймыз? Әлемде арыстандардан да күшті, үлкен, жылдам және ақылды басқа да көптеген жануарлар бар. Ендеше бірге дәл осы сұрақтардың жауабын тауып, неліктен арыстан аң патшасы екенін бірге анықтап көрейік. Арыстан барлық мысық тұқымдастар ішінде жолбарыспен қатар ең үлкені. Арыстандардың аяқтары мықты, жақтары күшті, ал азу тістерінің ұзындығы 8 сантиметр. Сондықтан да бұл жыртқыштар үлкен, жануарларды аулай алады. Ал ақырған дауысы соншалықты 10 шақырымға дейінгі қашықтыққа жетеді. Ең бірінші көзге түсетіні оның жалы болып табылады. Ал олардың жалы мықты еркектіктің белгісі. Арыстан қанша мықты болса, оның жалы да қалың болады және одан басқа еркектері қорқады. Сонымен қатар ұрғашы арыстандардың назарын өзіне аударады. Ұрғашылар әрқашан жалы үлкен арыстанды таңдайды. Арыстанның жалы бұл жыртқышқа нағыз патшаның бейнесін береді. Дегенмен, әдемі көріністің артында басқа да себептер бар. Арыстан мысық тұқымдастарының ішінде әулетпен өмір сүретін жалғыз түрі. Әулетті шамамен 40-қа жуық арыстан құрайды, және оларды әрқашан ең мықты еркек арыстан басқарады. Ол әдетте 3 жылдай билік етеді, содан кейін оның орнын басқа жас арыстан ауыстырады. Олар өз аумақтарын қатаң түрде қорғайды, және нағыз билеушілер сияқты басқалардың өмірін байсалды түрде бақылайды. Өздерінің көлемі және күшінің арқасында ересек арыстандардың табиғи жаулары жоқ. Көбінесе арыстандар аумақ үшін шайқаста бір-бірін өлтіреді. Арыстандар адам мәдениетінде басты рөлдердің бірін алады. Оларды патшалықтың, нағыз еркектің символы ретінде қарастырған. Жыртқыштың бейнелері мифологияда, өнерде, әдебиетте, геральдикада және дінде жиі кездеседі. Міне осындай факторлардың нәтижесінде арыстан әртүрлі мәдениеттерде патшалық пен биліктің символына айналды, және арыстан аңдардың патшасы деген атауға ие болды. Видео ұнаса лайк басып, арнама жазылуды ұмытпа. Келесі кездескенше сау болыңыздар.